Саламатсыздар ма окуучулар? Жадаларыңыз калай, жаксымы? Бүгүн биз кезекти сабагыбызды баштайбыз. Кеше мага түндө жиберген окуучулардын осу 5 нускасынын ичинен келген эсептерди жыйнап жиберген эсептерин талдайтын болабыз. Так. Таң саат 6. Так, баштайык. Биринчи сурак: фотолюминесценция кубулусу үчүн Стокс эрежесине сәйкес келетин өрнөк дейди. Фотолюминесценция кубулусу үчүн Стокс эрежесине сәйкес келетин өрнөк. Жалпы фотолюминесценция деген эмне бул? Фотолюминесценция дегенибиз кээбир денелер оган сырттан жарык түшкөн кезде өзүнүн боюнан жарык чыгаруу кубулусу фотолюминесценция деп аталат. Муну биз кадимки эң жиип кездешетин мисал болгон көчөдөгү дорожный знактар. Түндө мисалы алыстан машинанын фары түшкөн кезде знактар өзүнүн боюнан жарык чыгарат да бизге алыстан ошол знактар адемдүү көрүнөтүн себеби сол содан. Энди бул Стокс эрежеси деп турбу? Азыр Стокс эрежеси. Стокс эрежеси дегенибиз ул негизи мындай заңдык бар. Жалпы люминесценцияланган толкун узундугу ар кашан өзүнө түшкөн толкун узундугунан үлкен болот. Yani lambda luminesensiyalık tolkunun uzunluğu her kaşan özüne düşkün tolkunun uzunluğundan artık bulatmıyor. Osu Stokes derecesinin negizgi tengdeği osu buladı. Çalpı osu ölgen eken bildiretti. Alın bize cevaplarında barlığında jiyilikpen bergen eken, al jiyilikpen tolkun uzunluğu bir-birine lester keri şama bulan. Sonra işte bunu artık bulatmıyor olsa bunun new'u yani jiyilgi аз болот мунуңку. Мен азгантай түшкөн жарыктын жийлиги. Мына 1 2 осы экөөнүн экөөнүн аныкталат экен. Энди көрөйүк осы жоопту. Люминесценцияланган жарыктын жийлиги түшкөн жарыктын жийлигинен кичкентэй болот. А жооп келип турат. Так, болду, а жооп болот. Кеттик. Келесиси bir tekti magnet özünde onun küçük sıklıklarına perpendiküler bağıtta proton ve alfa bölgeye genedir. Eğer bölgeklerin jıldamdıkları bir de bolsa, dedi. Jıldamdıkları bir de V1 teng V2 bolsa. Tak, onda bölgeklerin kozalısı trajektoriyasının radiuslarının katınası. Tak, alfa bölgeye girede proton girede. Birinci proton degen sınay. Mınanı proton, nayha alfa de olayık. Mına jerge масса альфа бөлшегі тең болады. 4 есе үлкен масса протоннан. Так, альфа бөлшегінің заряды протонның зарядынан не есе көп екен? Сұрақ табу керек. R альфа бөлген R протон. Так, радиусты табу үшін біз мынандай формула қолданамыз, иә. Жалпы магнит өрісіне енген қозғалыста магнит өрісіндегі қозғалыстағы зарядқа әсер ететін күш бізде Лоренц күші. Q V B. Перпендикуляр деп тұр, енді синус альфаны бірге тең болады ол кезде. Екінші, ол шеңбер бойымен қозғалады. Магнит өрісіне кірген перпендикуляр бағытта кіретін болса, зарядтар шеңбер бойымен қозғалады. Яғни, оның радиусы бар дегенде, шеңбер бой. Оған әсер ететін күш пәдімі Ньютонның екінші заңы MA. Бірақ A-ның орнына мен V квадрат бөлген R деймін, өйткені шеңбер бойымен қозғалады. Вот осы екі күш теңеседі, осы екі күштің әсерінен біздің зарядымыз қозғалысқа түседі. QVB тең болады MV квадрат бөлінген R. Осы жерде қысқаратындар, міне, V-ның квадраты мен яқтағы қысқарады. Осы жерден R-ді табайыншы, R-ді табатын болсам, масса V бөлінген QB болады. Міне. Негізгі теңдеу осы. Енді осыны қорытып шығардық. Осы теңдеуді екі рет жазамын енді. Екі рет жазып бір-біріне бөлшек жасаймын. R альфа тең болады масса альфа көбейтілген V жылдамдықтар бір-біріне тең болды V деп жазып кете беремін енді. Q-мыз Q альфа бөлінген B болады. Енді мынау магнит өрісінің индукция векторы екі жағдайда тұрақты болады. R протон масса протон көбейтілген V Q протон көбейтілген B. Екен бір-біріне бөлем енді. Бөліп жіберсем, қараңыздар қазір,
Мен сразу кыскартууларын жасап көрейин. Бөл жүрсөм мыналар кыскарады. Мына кыскарады. Не кылат сонда? Караңыздар. R альфа бөлүнген R протон. Сразу мен бөлшектерди алмаштырып жаза берейин. Масса альфа төбөдө калат. Q протон жогоруга чыгат. Q протон. Так, астында масса протон турат. Q альфа турат. Вот мына теңдөө мен соңку теңдөөм. Энди мына өрнөктөрдү коюм керек экен. Масса альфанын ордуна 4 m протонду, Q альфанын ордуна 2 протонду кеттик. Коёйук. R альфа бөлүнген R протон. Мен кичинетип жазып атам мына си үчүн. Масса альфанын ордуна 4 m протонду койдум. Q протонун ордуна өзү тура берсин. Так, масса протонун ордуна өзү тура берсин. Кыскартуум керек болду. Q альфанын ордуна 2 Q протонду койдум. R альфа бөлүнген R протон. Энди мына жерде кыскартамын энди. Кыскартайык эмне болотун. Q протон, Q протон кетеди, масса протон, масса протон кетеди. 4-ти 2-ге бөлөтүн болсом, сонда жооп 2 чыгат деген болот. Мына соңку жооп мына. Альфа бөлжөгүнүн кыйсыктык радиусу менен шеңберинин протондордун протондун шеңберинин радиусунун катнашы экөө 2 тең болот деген жооп болот. Кеттик ары карай. Ауданы 2 көбөйтү 2 метр квадрат затты фотоаппаратка түшүргөндө анын фотопластинкадагы кескиндин ауданы мынча болду. Фотопластинкада так фотоаппараттын объективи менен заттын аракашыктыгы заттын аракашыктыгы 4-1 метр объективдин фокус аралыгында дейт. Давайте мен. Ауданы. Аудан деп отурган бул жерде эми биз тек гана өлчөмдү алабыз го. Аудан деген мына эле заттын бит турган зат болот болсо, ошонун бетин аудан. Асты менен үстүн көбөйтүңүз да. Мына эле квадрат деген эмне бул? Бетип тур. Эки үчүн мына эки мына да эки. Значит, мына бийиктигин h деп алалым го, я. H тең нерсенин бийиктиги 2 метр боло берсин, 2 метр. 2 метр деп алайын. Кескиндин өлчөмү h бол 5 болуп тур экен, 5 метр болуп тур. Сантиметр квадрат. Сантиметр. Муну 0,05 болот. Фотоаппараттын объективи менен заттын аракашыктыгы. Заттын аракашыктыгы фотоаппараттын объективи менен заттын ягъни дын, кичинтэй дын экен мына. 4,1 метр. Фокус кашыктыгын табуу керек. F табуу керек. Формула биринчи 1 бөлүнген F тең болот 1 бөлүнген D плюс 1 бөлүнген кичинтэй F болот. Так, энди экинчи формуланы колдонайык. H-тарга байланыштуу. H-тарга байланыштуу да экөөнүн андай бир формула бар. H бөлүнгөн үлкен H тең болот F бөлүнгөн кичинтэй D болот. Бизге эмне табуу керек? Фокус кашыктыгы. Мына жерден бирөөнү табып ала саламбыз. Бул жерден F табакча, F жок кой бизде. DH бөлүнгөн үлкен H болот. Вот осуна формула гана барып коёбуз деген. Мына формуламызды мына жерге барып коёбуз, өзү менде керек нерсе табылат. Кеттик. 1 бөлүнгөн F тең болот 1 бөлүнгөн D плюс 1 бөлүнгөн F-тин ордуна DH бөлүнгөн H. Вот сонда мына жогоруга карай келет. 1 бөлүнгөн F тең болот 1 бөлүнгөн D плюс үлкен H бөлүнгөн DH болот. Давай ордуна коёюн энди болду. Формула чыкты. Ордуна коётун болсок, 1 бөлү F тең болот 1 бөлүнгөн D-мыз канча экен? D 4,1 метр плюс H-мыз 2 астына 0,05 көбөйтүлгөн D-мыз 4,1 болот. Так. Муну энди прямо эсептесе да болот энди. Так, менин телефонум кайда? Азыр телефонумду тауып алам. Опа. Так, былай эсептесек. Силерге энди калькулятор берүүгө уруксат берди. Ошол себептен мен эсепти жеңилдете берейин. 1 бөлүн 4,1-ге. Так. 2-де 24 болот экен мына. 1 бөлү F тең 0,24 плюс
2 bölümün 005'ki ilk bölümün internetimizse kuvvetkan siyakta demonstrasyon kaydan şey. Ne cüda, çünkü zavise dediğinizde görmüyor olsa ilk kaydadan bir tüsündür vereyim bana. Belgenlerin yazıp aldım. Fokus karşılıklarını da görüp, негізгі теңдеуді жаздым. Одан кейін ұлғайту коэффициенті бар ғой, гамма ғой, соны жаздым. H пен F-ді мен байланысқан формуласы. Осы жерден кішкентай F-ті тауып алдым да формуланы. Бірінші формулаға барып қойдым. Вот, олай болды. Бөлшектің қасиеті бойынша үлкен H жоғары қарай ауысады. Сөйтіп формулаларды, сандарды прямо орындарына қойып тастадым да. Мынаны 1 төп, мынаны 1-ге бөлсем 0,24 болады екен. Мынаны да болады екен. Жоқтап 9-ды 99 шықты. Бұны мен 10 деп алуға болады, жоқтап алған кезде. 1-ді 10-ға бөлемін, F тапқан кезде ауысып түседі ғой, иә. Вот 0,1 метр және 10 см болды. Жауабы A және F. Кетті келесі. Шамдардың тізбекте жалғанғаны дейді. Тізбекте жалғанғаны. Нерді мұны көрінбей қалыпты ғой. Қазір. Шамдардың тізбекте жалғанғаны 2 болады негізі. Нерді просто байланып тұрды ғой. Бүйтіп, мына жақта тағы бір шам тұр. X. 2 болады жауап. Келесі мынау сіздерге көріне ме енді? Көрінсе жақсы енді. Маған оқушылар осылай жіберіпті, енді амал жоқ, шығарамыз. Так, 0,65. Қуаты 500 ватт дейді. 500 ватт. Қыздырғыш көмегімен бастапқы температурасы T1 10 градустан. Массасы 1 килограмм суды. 1 килограмм суды. Қайнатып дейді. Значит, T200 градус болады. Қайнатып. 10% буға айналдыру үшін қажет уақыт дейді. Так, массасы бізде қараңыздар енді, массасы 1 килограмм болса, осының 10% қанша болады? Бұның 10% 10 грамм болады. 10%. Сонда ғой, 100 грамм болады, 100 грамм болады. Дұрыс. Мынау M' тең 0,1 дейінші, 0,1 килограмм. 10%. Так, С беріліпті 4200, тағы да R беріліпті. Енді 3 оның алып дәрежесі. Табу керек, уақыт табу керек. Формула. Пәктің формуласы пайдалы жұмыс бөлінген толық жұмыс. Толық жұмыс. Көбейту 100%. Енді мен мынаны 0,65 деп алдым, 100% маған қажеті жоқ. Енді қараңыздар, пайдалы жұмыс дегеніміз суды 10 градустан қыздыруға кеткен жылу және 10% буландыруға кеткен жылу. Сонда А пайдалығы мен былай жазып алып қараңыздар. Q1 плюс Q2. Мынау қыздырғандағысы, мынау буландырғандағысы. Вот осы екеуі пайдалы жұмыс болады. Ал толыққа мен N көбейтілген T-ны алсам болды. N деген қуаты, жалпы қондырғының қуаты. Т деген жалпы кеткен уақыт болады. Енді жұмысты мен Q-мен байланыстырып отырмын, өйткені екеуінің де өлшем бірлігі, джоуль, жалпы физикалық мағыналары бір-біріне келеді. Кеттік орнына қояйық. Тең СМ дельта Т болады. Т2 азайтылған Т1. Плюс не болады? М' көбейтілген R болады. РМ емес пе, я? РМ. Булану жылуы. Бөлінген N көбейтілген Т. Болды. Осы жерден Т-ны табамыз. Давайте енді бүйтейік. Орнына қоя берейікші. Пәктің орнына қанша болады? 0,65. Тең болады. Санның орнына 4200. Көбейтілген 1. Дельта Т. Мынау 100-ден аламын. 10-ды алып тастасам 90 болады. Плюс масса 0,1 болады 10%. Көбейтем 2,3 оның алып дәрежесі. Бөлінген қуат 500 өзі ма? Кило деген жоқ па? 500 көбейтілген Т екен. Так, енді бүйтейік сылайық. Қазір. Калькуляторымды қосып алайын. Астын сразу көбейтіп жіберейін мына жаққа. Астын мына жаққа сразу көбейтсем. 0,65-ті көбейтемін. 0,65-ті көбейтемін 500-ге. 325 Т болады екен. 325 Т болады екен тең. Мынаны қоссам 4200-ге 90-ды қоссам
42 көбейтілген 9. 42 көбейту 9 болады. 378 болады. 378. Мынаның 1 0 бар, мынаның 2 0 бар. Оның 3 0 болады. Сонда плюс 0.1 ді 2 де 3-ке көбейтеміз. Көбейту 2.3. 0.23 болады. Так, 0.23 көбейту 10-ның 6 дәрежесі. Енді мына 2 бір-бірімен дәл қазір қосыламайды, өйткені олардың дәрежелері тура келмейді. Оларды қосу үшін мен дәрежелерін теңестіруім керек. Мынаны 6-ға келтіретін болсам, 1-2 3-ке келтіретін болсам, 1-2 3 230 болады. 378 көбейту 10-ның 3 дәрежесі плюс 230 көбейту 10-ның 3 дәрежесі. Так, 325-ті. Енді 5 бар. 378-ге енді қосамын. Плюс 230-ды қосамын. 608 болады екен. 608 көбейту 10-ның 3 дәрежесі. Енді тыны табу үшін осыны анығын бөле саламын. 608 10-ның 3 дәрежесі. Бөлім 325. Бөлім 325. 1-де 87 болады. 1-де 87. 10-ның 3 дәрежесі. Мынаны жоқтап 2 деп алсақ болады. 10-ның 3 дәрежесі. Сонда килограмм мына. Уақыт секунд. Болмаса 2000 секунд болмаса. Давай минутпен де жазып көрейікші. Бұл түрлі вариантты бере беруі мүмкін. 2000-ді бөлек 60-қа бөлейікші. 33-те 3 минут. 3 минут. Сағат бар ма екен? Сағат жоқ сияқты. Мына жерде жауаптарында. Сағат жоқ сияқты. Вот осы 3 жауаптың қайсысы келеді, көрсеңіздер. Менде жіберілгенде тек қана D-ға дейін ғана тұрды, асты көрінбеген екен. 2000 секунд мені. Ерте D жауабында тұрмын. 2000 секунд жоқта болған десең. Так, 33-те 3 минут. Может, мынау да келетін шығар мынау да. Жоқта 30 минут деген. Келеді ғой. Болды. Кеттік ары қарай. Радиусы нанша айдағы еркін сөйдеуі жердегіден 6 есе аз дейді. Айдағы бірінші ғарыштық жылдамдық дейді. Бірінші ғарыштық жылдамдықтың формуласы тұрасы жер болады. Енді мынау ай болады мынау. Мынау ай болады. Айдың радиусын беріпті. Енді айдың еркін сөйдеуі жердікінен қанша дейді? 6 есе кішкентай. Жердікінен 6 есе кішкентай, яғни 6-ға бөлу. Шығарсақ сразу. 10-ды 6-ға бөлсек қанша болады? 10-ды 6-ға бөлсек 10 бөлінген 6 1-де 66 болады. 1-де 66. Осының формуласы алсамыз дейін. 1-де 66-ны көбейтемін. 17, 38. Ама 3 километр. 1, 2, 3 деп ала сайын сразу. Дейін. Так. Көбейтейік. 1-де 66 көбейтілген. 17, 38. Жалпы түбірден шыққандағы сан 202 миллион болды мынау. Так. 23 деген жауаптар шығып отыр. Неге? Жоқтап 5 депті. Так. Давайте басына. 6 есе кішкентай, 10-ды 6-ға бөлсем 1-де 66. Так, 38 болды. Мхм. 1-де 66 көбейтілген 1-де 7, 38. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 дәреже өтті. Бізде дәрежесі әдемі шығайын деп тұрды бізде. 1-де 6 көбейтілген 1-де 7 деп алайыншы, көбейтілген 1.738. Осын түбірге алсам мынау ғой. Ой, мынау. 1.7 жоқта болған кезде көбейтемін. 1.738. Вот менің маған жауабына сәйкес варианттар шығып отыр. Енді 2-де 25. 2-де 25. Так, артында несі бар?
Бес, бес, бес жоқтап көбейген 13 дәрежесі болады. Так, бұл қай сұрақ екен? Бұл 21-ші сұрақ. Так, сонда мынау қандай болады? 2-де 25 на метр секунд болды ғой, метр секунд. 6 дәрежеден 3 дәреже шығады, сонда 2-де 25 километр бөлінген секунд шығу керек. Вот осындай жауап табу керек. Е, астында FG аштардың біреуінде болу керек осы. Осыған жақын бір шама болады. Кеттік. Так, мынаның берілген жауабы. Көлемі 5 метр куб, температурасы 25 градус. Ауадағы су буының массасы қанша болса, абсолюттілік алдық. Абсолюттілік алдық дегеніміз ол ауадағы су буының тығыздығы болады. M бөлінген V. Болды. Мынау 86,5 грамм оның минус 3 дәрежесі болады. Бөлінген 5 болады. Болды, осыны бөле саламыз, жауап шығады. 86,5 бөлінген 5 болады. 17,3. 17,3 көбейту оның минус 3 дәрежесі килограмм бөлінген метр куб. Мынаны грамм деп алсақ та болады негізі. Или бейді бір, екеу, үшеу. Неде жауаптар жоқ. Мына екеуі келмейді. Бағана жоғарыдағы соның жауабы емес па? Жоқ, бұл келмейді. В общем, варианттармен мына жауап болады. Немесе бүйтіп жазуға болады. 17,3 грамм бөлінген метр кубта болуы мүмкін. Немесе тағы да бір вариант. 0 бүтін 1 2 3 0 173 килограмм бөлінген метр куб. Нақты. Так, осы жауаптардың біреуін тауып аласыздар, егер келіп жатса. Шығару жолы осы. Так, мынау жоқ. Мынау жақсы деп сияқты. Ұзындығы L тең 2 метр. Ұштарына ілінген массалар M1 5 килограмм, M2 10 килограмм дейді. Өзара тепе-теңдікте тұрса, тіреу нүктесінің иіндік ортасынан қашықтығы дейді. X деп ала берейікші, мен қазір сөзге салған кезде түсіністірмін. Жалпы мынау иіндіктің ұзындығы 2 метр екен. Мына жаққа 5 килограмм жүк түссе, мына жаққа 10 килограмм жүк түссе. 10 килограмм. Так, мына жақ басып кетеді, мына жақ басып кетеді. Иіндікті тура ортасына қойсам дұрыс болмайды. Басып кетеді. Ал бізде тепе-теңдікте тұр дейді. Тепе-теңдікте тұрса, значит, оңға қарай жақындайды мына жақта. Осы бір аралықтарда болды міне. Тірек нүктесі деген осы. Сұрақ ортасынан бастап қандай қашықтықта тұр дейді. Сұрап жатқанына бұлардың міне мынау қашықтық қой міне. Міне мынау қашықтық. Осы x. Дәл ортасы ол, міне дәл ортасы. Бірде бір, неағы бір метр, неағы бір метр болар ғой негізі. Бір метрден қанша ауытқып кеткен дейді. Мына аралықта x табамыз. Енді бүйтейін мен. Жалпы L деген L1 қосылған L2. Яғни, осы жерден біреуін тауып алсақ, L1 табатын болсақ, L минус L2 болады. Яғни, L1 дегенім 2 минус L2. Енді күш моментін, моменттер бір-біріне тең болу керек. M1 тең M2. F1 L1 тең болады. F2 L2. Давай осы формулаға қой екенді. F-тің орнына просто MG-ді қоя береміз. MG L1 тең MG L2. Мынау M1 болады, мынау M2 болады. Так, масса бірге. 5-ті қоям, в общем, 5-ті 10 көбейтсем, L1 тең болады, 10-ды 10 көбейтем, L2. Мына жақта 50 болады, 10 мен 10-ды қысқартып тастайықшы жақтан. 5 L1 тең болады, 10 L2. Так, бұл да қысқарады. L1 тең болады, 2 L2 болады. Енді L1-дің орнына формуланы қояйын. 2 минус L2 тең 2 L2 болады.
Мынаны мына жака жиберсем эмне болот? Так. 2 тең. Мынаны мына жака жиберсем L2-нин өзү болот. Дұрыс па? Екі минус L2 болды. А плюс болады оны тұратын үсті. L1-ді тапсам, мен де L1-ді тапсам, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Так, бұлай қойдым. M1 G L1 болды. M2 G L2. Орнына қойып отырмын. L2 тұра берсін. 2 L2 болды. 2 минус L2. Яғни барғанда плюс болады, дұрыс. 3, 3 болады деген яқта болған. Мәселен, L2-ні табатын болсам, 2-ні 3-ке бөлем. 2-ні 3-ке бөлсем қанша болады? Деп 6-ты 6 болады ғой. 6-ты 6. 2-ні 3-ке бөлсем 0,66 болады. 0,67 дейікші, 0,67 метр дейік. Ал сонда L1-ді табатын болсам, L1-ді табатын болсам, 2-ден 0,67-ні алып тастаймын. 2 минус 0,67. 1-де 33 болады. Сонда қараңыздар, мына жағы 0,67, мына жақ 1-де 33. Міне. Мынаның барлығы да 1-де 33. 1-де 33 неғып 1 болу керек еді ортасы. Қаншаға асып тұрсында? 0,33-ке асып тұр ғой сонда. Дәл x-іміз. Әшін x-іміз сонда 0,33-ке асып тұр. Дәл центр 1 метрден болса, мына жақ 1-де 33 болып тұр ғой сонда. 0,33 сантиметр дейді. Метр болу керек. 0,33 метр болу керек. Метр болады. Болды осы бір жауап қана. Тіреу нүктесінің ендігі ортасының қашықтығы. Болды. Былай қарай да, былай қарай да 0,33 болады, былай қарай да 0,33 болады. Кеттік. 33 сантиметр деген жоқ па неде? Кіріш соны тауып аласыздар жауаптарын. Кеттік. Индуктивтілігі 2 миллигенри катушкадан L тең 2, 10 минус 3 болады. Өтімділігі диэлектрик E тең 2 болған. Жаз конденсаторынан құралған тербелмелі контур. Периодын табу керек. Периодты табу керек. Жиілігін табу керек. Ауданы қаншаға тең екен? 100 көбейтілген 10 минус 4. Значит, 10 минус 2 метр квадрат болады. Сразу айналдырдым. Арақашықтығы D тең. 2 10 минус миллиметр. Минус 3 болады. Болады. Так. Жаз конденсатор. E, E0, S бөлінгенде болады. Сыны тауып алғаны. Так, сыны тапсақ болды. Бөлік есепте жазылақшы осын. Еміз. Так, еміз. 2 болады. 8'е 85. 10 минус 12 болады. S-іміз 10 минус 2'сі болады. Дымыз 2 көбейтілген 10 минус 3 болады. Давайте қысқартып тастайық. 2 мен 2 кетеді. Мынау минус 3 пен мынау кетеді. Мына жерде минус 9 қалады. Минус 9 пен 2 кетеді. Ал бұл қосылып кетеді. Тең 8'е 85. 10'ның қанша болды? Мына жерде 9 еді. 9'ға 2'ні қосып жіберсем қанша болады? 10'ның 11 дәрежесі болды. Енді период табу үшін мен 2 пи L сыға саласам болды. Томсон формуласы. Томсон. Кеттік. Тең 2 пи, 2 көбейді 3 де 14. Тұбырасты L-ымыз қанша? 2 көбейді 10 минус 3-і көбейтілген. Мынауымыз 8 де 85, мынау минусқа дәрежесі. 8 де 85, 10-ның минус 11 дәрежесі. Тең. Мынау 6-та 28 болады, көбейтілген түбірдің астында. 8 де 85 дейік көбейтем. Көбейту 2. 17 де 7 болады деген. 17 де 7. Так, не қанша жаза берейін. 10 минус 3 минус 11. Минус 14 болады. Ол тұра берсін 14. Енді 17-те 7-тен түбір қанша шығады дейін көрейік. Где-то 4-те бір нәрсе шығу керек. 17-те 7.
4'te 2 ша деген. 6'da 28 көбейді 4'te 2 көбейділген 10 минус 14'te минус 7 шығады. Так, 4'te 2-ні көбейдем 6'da 28'ге. 26'da так, 26'da қанша болды? 26'da 4 болды. 26'da 4 болды. Так, 2, так, мынау S болды. Миллиметрді былай алдық. Секунд. А оның еще дәрежесі бар екен ғой. Оның 7 дәрежесі. Оның минус 7 дәрежесі секунд болады. Не 26'da 2. Так, мына жерде қандай жауаптар бар екен? 2'de 2 дегендер тұр ғой мына жерде. 2'de 2. Так, былай алатын болсам, мынау өлең сияқты ғой менде. Мына өлең сияқты ба? Және мынау қанша екен мынау? Минус ба? Мынау қанша екен? Мына минус 6 болса мынау келеді. 2'de 2 деген келу керек. Өйткені мен төбеден алған кезде сәл жоқтап алдым да. Б жауап келеді дейтін болсақ, енді жиілік табатын болсақ, жиілік осының кері шама, иә? Жиілік деген. Ню тең 1 бөлінген та. 1-ді бөлеміз 2'de 2 көбейді 10 минус 6 дәрежесіне. 1-ді 2'de 2-ге бөлейін. Қазір көреміз қанша шығатынын. 1 бөлі 2'де 2. 0,45 деген. 0,45 герц. 1-ді бөлдім 0, 2-де 2-ге бөлдім. Так, 2 мили генри дұрыс жаздым. Өтімділігін дұрыс жаздым. Тербемелі контурдың периоды. Жиілігін анықта. Пластинаның ауданы. Так, оқушылар мынау есеп негізі дұрыс формаға салып жатыр, жоқ шықпай жатыр да. Енді қазір мен записті жалғастыра берейін. YouTube-қа саламын. Одан кейін егер дұрыс жағын тауып жатсам, астына комментарийге жазып қой. Хорошо. Негізі жазу конденсаторының электр сигналы осы формамен анықталады. Электр тербелмелі контурдың периоды Томсон формуласымен анықталады. Міне. Екеуіне осыған салып қойған кезде бізде тербеліс периоды шығу керек. Сол шыққан санды 1-ді соған бөлсем жиілік шығу керек. Негізі жауаптар сәйкес келмей тұр. Давайте келесі сұрақты көре берейік. Графикке сәйкес ұзындығы 2 метр өткізгіштің серпімділік модулі және 3 мегапаскаль механикалық кернеу кезіндегі абсолютизар болды. Мынаусы 3-10-ның 6 дәрежесі болған. Ұзындығы L нөлі 2 метр болған. Табу керек нені? Серпімділік модуль деген E. Юнит модулі ғой. Абсолютизар деген дельта. L. Так, міне. Сигманнан да екі формасы бар. Екі бөлген е деген. Так, бізде ені табатын болсақ, печатын ені табсақ, сигманы эпсилонға бөле саламыз. Мынамен салсақ шығады. Тең сигмамыз 3 көбейт 10-ға дәрежесі мынау 1, 2, 3 қой мынау. Так, сол жердегі салыстырмалы деформация қанша болды? 1, 2, 3. 3 көбейт 10-ның минус 8 дәрежесі. Мына мен оқыс қарап, жоғары шығатта 10-ның 8 дәрежесі болады. Мысалы болады ма? 10-ның 8 дәрежесі паскаль. Паскаль. Енді абсолют ұзаруын сұрап жатыр екен. Абсолют ұзару дегеніміз дельта L болады. Так, мынандай формула бар енді. Сигма тең дельта L бөлінген L нөлі көбейтілген E. Ол қай жақтан шығып кетті бұл формула? Бұл мынау эпсилонның өзі дельта L бөлінген L нөлі. Осыған теңді. Давайте енді орнына қояйық. Сигманың орнына. Дельта L табатын болсам, осы жерден сигма көбейтілген L нөлі бөлінген E болады. Тең сигмамыз 3 көбейт 10-ның 6 дәрежесі көбейтілген L нөлі 2-ге тең. Еміз нешеге тең екен? 10-ның 8 дәрежесіне тең болады. Оны мен оқыс қарады. 10-ның 2 дәрежесі болады. 3-ті 6 көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі болады.
Так, бұл жауаптар қай жерде тұр екен? Мынау А жауабында тұр. Және Е жауабында тұр міне. 100 мегапаскаль. Оның 8 дәрежесін салуға болады. Мына метр мынау. Бұл сантиметрмен алыссақ та болады. Так, тағы қайсысы келеді? Болды, осы екі жауап. А және Е. Кеттік, параллель өткізгіштің бойынан өтетін тоқтар бағыттас болса, олар өзара не істейді? Баяғыда ампердің заңы мынау I1, I2. Екі параллель өткізгішті қояды да, екеуінің бойынан тоқ жүргізген кезде олар бір біріне бағыттас болатын болса, егер бір біріне тартылады міне. Бағыттас. Тартылады. Ал қарама қарсы болатын болса, олар бір біріне тебіледі. Мынау жоғарғы, мынау төмен қарай тартылса. I1, I2. Значит, бізде бағыттас болса тартылады жауабы. А болу керек. Ампер заңына байланысты. Дене координатасының уақытқа тәуелді график арқылы қозғалыс жылдамдығы және қозғалыс теңдеуін тап деді. Қозғалыс жылдамдығы. Графигіміз біздің бір қалыпты қозғалысқа келіп тұр. Бастапқы орны x нөлі ғой. Нөлге тең, соңғысы x мені. 12-ге тең. S табатын болсақ, не болады? X минус x нөлі ғой. Тең сонда 12-ден 0 алсам 12 метр болды. Уақыт қанша болды? 12 метрге қанша секундта барды? Та тең 6 секундта барды. Оны табатын болсам, S бөлінген тап. 12-ні бөлім 6-ға 2 метр секунд болды. Шықты. 2 метр секунд деген жауаптарды іздейміз. Нерден? 2-3 жерде бар екен. Енді қозғалысын теңдеуін жазу үшін, мына координата бойынша, мына x тең, x нөлі плюс вот. Енді үдеу жоқ қой менде, осылай жазамын. X нөлі ғой менде қаншаға тең бұл жерде? X нөлі ғой 0-ге тең. Өйткені бастапқы 0 деген нүктеден шығып алды. Сонда X тең 0-дің орнына ештеңе жазбаймын. V 2 болды, T болды. Мына екеуін біріктірсек жауап болады. V тең 2 метр секунд. X тең 2 T. Вот E жауабымды көріп тұрмын. E жауабым дұрыс. 200 сантиметр секунд. H жауабы да дұрыс мұны. X тең 2 T. Болды, есеп шықты. Так, суретте қандай белгілі бір параллель түскен сәулелердің шағылу жолдары көрсетілген? Бұл беттер ішіндегі айналықтары дейді. Айналық деген толық шағылдырады. Шағылуы қалай келсе солай кету керек қой негізі. Бағыттар өзгермеу керек. Бір келеді және мыналар келмейді. 5 болады. 1 мен 5. 1 және 5 деген жауап қай жерде бар екен? С жауабында бар. Кез келген инерциялық жүйеде барлық физикалық құбылыстар бірдей жағдайда өтеді. Бұл тұжырымдама өткенде кеп еді бұл, иә. Так, масса мен энергияның байланысы емес. Так. Бұл жерде С болады. Бұл енді АСТ-ы ғой негізі арнайы салыстырмалы теорияның екінші постулаты да. Арнайы салыстырмалы теория негізі осылай болу керек. Просто нерде Эйнштейннің бірінші постулаты, екінші постулаты деп беріп қойыпты. Эйнштейннің заңдарының барлығы именно осы арнайы салыстырмалық теорияға байланысты. Эйнштейн. Сол себепті Эйнштейннің екінші постулаты деп алдық бұның жауабын. Төменде суретте 20 вольт кернеумен жұмыс жасайтын тізбек көрсетілген. Кедергілердің мәні мынандай. Так, бастапқы уақытта ашық болған барлығы, егер Z кілтін ғана жапсақ дейді. Z кілті деген мынау. Демек мынаны тұйықтаған. Бұны тұйықтайтын болса, ток тек қана осыдан ғана жүреді. Мына екеуінен жүрмейді. Бұл жерде ай жоқ. Ток жоқ мына жерде. Тек қана мынадан ғана жүреді. Сонда менің U6-ым жалпы қанша болып тұр? U6 120 вольт болып тұр. Маған керек тек қана R3 қана керек. Қалғандар қызықтырмайды мені. R3-ім менде 240 ом. Өйткені бұлардың тоқ жүрмейді да. P нүктесінің арқылы өтетін ток күші. Ток сұрап жатыр айда. Ай деген у бөлінген әрі болады. Дәл қазір у жалпы менде мынау ай жалпы болады ғой п нүктесінде. Р жалпы. Р жалпының орнына мен R3-ті аламын. Өйткені аналарда кедергі жоқ. Ток жүрмейді. 120-ны бөлемін 240-қа тең 0,15 ампер болады. Жауабы. С жауабы болады. Кеттік ары қарай. Так, адам көзінің жиілігі, көзіне жиілігі қанша толқын сәулесі түседі дейді. 9,14 дәрежесі.
Электромагнит толкунсунду кандай жана адам көзүнүн бул толкунду көрүү немесе көрмөө дейди. С берилген экен. И адам тек гана мынау толкунсундуктун арасын гана көрөт экен. 400 бен 800 нанометр. Так. Энди мынау жийлик берилген жийлик аркылуу мен толкунсундугун табылашы. С бөлүнгөн не болот? 3/10 даражасын бөлөмүн 9/5 10/14 даражасы тең болот. 3/9 бөлөйүн. Канча болот экен? 3/9 9/5. 0.31 болот. 0.31 даражасы. Мен кыскаратта 14'ten 8 alsam 6 oladı. Joğarı çıkkanda minus 6 oladı. Olsun sırası minus 9'a geldirin de mi? Minus 9'a geldirsem 310 oladı. 310 nanometre. Al men de najağı 400 bol gerek. Najağı 800 bol gerek. Nanometre. Nanometre. O sekerin aralığındağın adam köret. Al bizim taup durganımız kajet edir. Bizim taup durganımız вообще mine yaqta 310. Значит, bu nanometre. Bu jarık adamın gözüne körünbeydi. Körünbeydi. 310 köbülgen 10'un minus kanca boldu? 9 boldu mu? Bir alsak da boladı. 1-2. 1-2. 3/15 de alsak da boladı. Mının artında 31 nerede 5 bar edi go. 5-ti koysam mına yerde как раз 315 болду. Жообумун бирдей болду. 3/15 10'un minus 7 derecesi болду. Сонда мынау да D жообу да келип тур го. Энди астында FG деген жооптор бар ма, жок па билмейм мен. О жак түшүрүлмөптү да. Кеттик. Болатын болсо да, анан өтүрлөн жылжытып тоо кала бересиздер. Так, мына эсепти көрөйүк. U тең 300 вольт дейді. 300 вольт. Шанс конденсаторда жинақталады. Q тең 10-ның минус 4 дәрежесі болады. Ток көзінен ажыратып, астарлардың арасын екі есе алыстату үшін дейді. R1 болса, R2, 2 R1 болады екен. Атқарылатын жұмыс сұрап жатыр. Атқарылатын жұмыс. Так, бітегенде мына екеуін байланыстыратын формула А тең немесе Е тең деп ойлайыншы. Е тең. КУ. Бастапқыса. Енді Е1 табатын болсам, КУ-мыз 10-ның минус 4 дәрежесі 300 тең қанша болады? 3/10-ның минус 2 дәрежесі. Жоу. Енді энергияның формуласынан да ғой, енді потенциалдық энергияның K Q квадрат бөлінген R болады. Мынау энергия, потенциалдық энергияның формуласы да. Так, E1 болса 1 болады. E2 болса K Q квадрат R2 болады. Бір-біріне бөліп көрейік енді осы жерден. E2 тең қысқаратындар қысқарып кетеді, сразу алып тастаймын мен. Қазір көрсетейін де сіздерге нелер қысқарып кетеді, мынаның барлығы қысқарып кетеді. Сонда мына екеуі ауысып түседі. Мынау R2. R2 бөлінген R1 ана алады. Енді R2-нің орнына өзінің шамасын қояйын. R2 тең болады. 2 R1 болады. Мынау R1 болады. Қысқарады, қысқарады. E1 бөлінген E2 тең 2 болды. Осы жерден любой біреуін табалық. E1 тең 2 E2 болды ма? Бай болды. Значит, E2 менде неше болды? E2-ні табатын болсам, E1-ді 2-ге бөлемін. Значит, 3-ті 2-ге бөлетін болсам, 3/10-2-ні 2-ге бөлем, 1/2/10-2 болады. Ал жұмыс деген, кез келген жұмыс, сол энергияның өзгерісіне тең болады. Осы екен бір-біріне азайтатын болсам, E2, E1 азайтылған E2, А тең деп жазып берейінші. Так, 3-тен 1/2 болып тассам, бәрібір 1/2/10-8 болады. Жоу. 1/2 көбейген 10-8.
Cevaplar Grigen'de. 15 milyon jol bulalı. 15 milyon jol. Dırs. Temperatür jol salatın basam. 15 kubit 10'u minus 3 bulat da. 15 milyon jol bulat. Ye. Dırs közüstüken oğuşu. Келесі. Потенциалдар айырымы 182 өрісімен так мынандай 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 монитордың электрон шеңберінің радиусы. Давай шығарайық. Омыз 182 болған индукция векторы B тең 0.91 оның минус 3 дәрежесі. Электрон сызатының шеңберінің радиусы. Әрді сұрап отыр менде. Масса берілді. Ку берілді. Бе дегенде умен байланысқан е у тең м в квадрат бөлігі 2 болады. И радиусының формуласы. Радиусының формуласы бағана мен қорытып шығардым. Сразу көре салайын сол жақты. Қайтадан қорытып шығармай қояйын. Так, так, так. Радиусының формуласы. Біраз өтіп көрдіңіз ғой. Емес мен. Ну вот. МВ бөлінген кубы болады екен. МВ бөлінген кубы болады. МВ бөлінген кубы. Енді осы жерге не істейміз? Бірінші теңдеу, екінші теңдеу. Мына жерден жылдамдықты әкеп, мынаның орнына қоятын болсақ жауап шығады. Енді жылдамдықты алайықшы. 2 EU болады, бөлінген түбірасты M болады. R тең масса көбейтілген 2 EU бөлінген M болады. Оның барлығын түбірдің астына алайын, нерге мен елес алайын. Кубы дес алайын нерге. Оны менің соңғы теңдеуім. Болды. Осыған салсаңыздар, есептесеңіздер жауап шығатын еді. Массаға 9-да 1, 10-ның минус 31-ді қойасыздар. Куға 1-де 6 көбейту 10-ның минус 19-ді қойасыздар. Жауап шығады, точно шығады. Кеттік. Әрқайсының зарядтары. 25 нанокулон болатын 2 нүктелік заряд бір-бірінен 24 сантиметр қашықтықта орналасқан. Олардың әрқайсысынан 15 сантиметр қашықтықта орналасқан 2 нанокулон зарядқа әсер ететін қорытқы күш дейді. Так, бұлай тұрған мынау берілген Q1 тең Q2. 25 10 минус 9 аралары әрбіріміз тең болады 24 сантиметр. Одан кейінгі ара қашықтықтар. Дәреге деп ала берші 15 сантиметр. 0,15. Үшіміз қанша? 2 нанокулон. Қорытқы күш сұрап алады. Сүретін салады бірінші. Сүреті былай болады бұны. Мына ұзақтау болады мына есебінде. Екі зарядтар былай. Екеуінің арасы 0,24. Ол әрбірді ғой. Енді осылардан 15 сантиметр қашықтықта орналасқан зарядты мен тек қана былай ғана саламын. Мына оралықты мен 15 деп алсам болады. Мынаны 15 десем болады. 0,15. Мынау да әрекі 0,15. Так, мынау Q1. Мынау Q-лар ғой үшін Q1, Q2. Екеуі де оң заряд. Оң заряд болса, ол төбедегі нүктені не істейді? Төбедегі нүктені ол тебеді. Мынау былай қарай тебеді. F1 мен. Мынау былай қарай тебеді. F2 мен. Енді бұлардың қорытқы күшін табу үшін мен бұның суперпозиция принципіне салу керек. Так, бір X бағыт таңдап алып, соған туралы керек. X бағытты таңдап алайық. Мен бір басқа бір. Бойын болайын. Болмай деген. Мұна бағытты мен X деп, X өзі деп тұрлап алайыншы.
x өлшеп деп турласам, мынаны x өлшеп деп проекциялам керек f1-ді. f2-ін де проекциялам керек. f2-ін мен бит болсам болады қараңыздар. Мынаны f2-ні тура осының кері бағытын алсам болады да міне. Мынау f2 деп алсам болады. Енді бұл аралықтарын табу үшін мен не істеймін? Мен былай аламын. Так. Мынау бай тура қақ бөлетін болсам мынау. Мынау r1 бөлінген 2 болады мынау аралық. r1 бөлінген 2 болады. Нер 90 градус болып тұр. Мына жердегі альфа бұрыш пен мына жердегі альфа бұрыш екі бір-біріне тең болды. Маған мынаны наған проекциялау керек. Мына f1 дегені мына болып тұр мына. Мына f1 менде. Осыны нерге турласам мына f1 x болады. Мынаны да осы жаққа қарай жатқызатын болсам проекциясын f2 x болады. Нерге f2 x деп қояйын. Енді мен мынандай үш бұрыш болып тұр. Нерге бөлек сызып алайын. Мына f1 x, мына f1 мына альфа болып тұр. Жалпы мына бұрышқа қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы синус альфаны береді менде. F1 x-ті бөлем F1-ге. Бұл жерден F1-ді табатын болсам, F1 x-ті. F1 көбейту синус альфа болады. Дұрыс па? Ал енді синус альфа деген тағы да нерді неге тең? Синус альфаны табатын болсам, қараңыздар. Мына катеттің мына гипотенуза қатынасы, яғни R1 бөлу 2 бөлінген R2 болады да. Сонда синус альфа деген менде R1 бөлінген 2 R2 болады. Осына барып нерге қойым керек негіз. Ал осындайдан F1 X пен F2 X екеуі бір-біріне тең. Екеуі де бос жаққа жатқаннан кейін бағытта, значит, олардың қорытық күші екеуінің қосындысына тең болады. F1 X тең F2 X. Нерге бөліп алайын қазір. Симайлап есебін. Сонда F менде F жалпы екеуінің қосындысына тең болады. F1 X плюс F2 X. Етіп алсам болады ғой жалпы. F тең 2 F1 X деп аласам да болады екен. Давай. Енді мынаны жазайық. K болады. Q1. Q көбейтілген ана ғана сертіп отыр. Q3-ке. Q3 болады. Бөлінген. Қай қашықтықпен деп отыр? R2-мен деп отыр. R2-мен. Еще олардың әрқайсысында не бар? Синус бар неде? Синус альфа. Мынандай формула шықты менде. Осыны есептесем менде есептің жауабы шығу керек. Давайте кеттік ары қарай шығамыз енді. F тең 2 K-ның орнына 9 көбейту 10-ның 9 дәрежесі, Q-дың орнына 25 көбейту 10-ның минус 9 дәрежесі көбейтеміз. Қанша болады анау? Q-шіміз 2 көбейтілген 10-ның минус 9 болады. Так. R2 15 көбейту 10-ның минус 2-нің квадраты көбейтеміз. Синус альфаның орнына R1 бөлінген 2 керек. R1-іміз 24 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі. 2 көбейтілген 15 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі. Тең. Давай, қысқартатын қысқартып алайық. Мына мен мынау кетеді. Так, 2 мен 2 кетеді. 24 деді, 15 деді. Қалған жазақшы. Так, тең. Төбеде не қала деген? 9 көбейтілген. 9 көбейту 25 көбейтілген 2 көбейтілген 24. 10800 болады деген. 10800. Оның қанша дәрежесі? Минус 9, минус, минус 2 мен минус 2 келеді. Минус 9 қала берсін. Астында 15-ті 15-ті көбейтсек, жоқ, 15-тің квадраты 225, 15. 3375. 10-ның минус 4 дәрежесі. Енді 10800-ді бөлемін 3375-ге бөлемін. Тең болды. 3-те 2 болды. 3-те 2 10-ның неше дәрежесі болды? Минус 5 дәрежесі болды.
Sonda bunu alatın olsam 32 bölgen 10 minus 5 alt derecesi bol. 32 mikro newton boldu o mende. Onda cevap var mı? Tak, bakalım tek kana 34 deyken kettir mi? 34 deyken cevap kettir mi? Olsun belgelemiz. Olsun dırs bol bırak. Kettik kelesi. Tak, bunun sırağı görmeye yaptı. Olsun kızık sırağı tab olarak. Так, мынау массасы 2 килограмм жылдамдығы 6 метр секунд дене тыныш тұрған денемен мына жерде өтір болу керек. Абсолют серпіліссіз соқтығысқан соң денелер жылдамдығы 2 метр секунд болса тынышта тұрған дененің массасы. Так, M1 2-ге тең, V1 6-ға тең, V2 тыныш тұр 0-ге тең, масса 2 белгісіз. V штрих бізде 2 метр секунд. Табу керек M2-ні. M1 V1 plus M2 V2 серпімсіз соқтығыс болса ол нандай болады? M1 plus M2 болады. V штрих болады. Мынау 0-ге тең енді. Сонда M1 V1 тең болады. M1 plus M2 V штрих. Орнына қоямын. 2 көбейтіп 6 тең. 2 қосылған M2 V штрих 2-ге тең. 2 мен 2 қысқарады. 6 тең 2 плюс M2 M2-ні табатын болсам 4 болады. 4 килограмм. Да жауап болады. Кеттік. Так, мынаны кеше шығарғанбыз осы септі. Кешегі неден қарап көріп алсаңыздар болады. Жауабы да жауап болу керек. Формула N тең N бөлінген V болады. V көлемдер тұрақты. Ал N-ді бит табастыр. N бөлінгенім NA. Екі рет концентрацияны табастыр. Осында M N Avogadro бөлінген V N. Бір болса, бір болады, елді бір болады. Үш жерден M1 табастыр. N2-де дәл осындай. M2 N Avogadro. V көбейілген M2. Үш жерден M2-ді табастыр. Вот сол кезде жауап шығады осы та деген жауап. Мынаның берілген жолмен. Серпбеге ілген жүк 1 минут ішінде 30 тербеліс жасайды дейді. Та тең 1 минут 60 секунд болады. 30 тербеліс N тең 30. Сұрақ қатаңдық қанша болса, 10 болса, нені тап дейді? Жүктің массасын тап дейді. Тыңның формасы Т бөлінген тең таба салайын сразу. 60-ты 30-ға бөлсем 2 болады екен. Серпбелі магнитник 2m 2π m бөлінген K болады. Мынаның орнына 2 тең 2π масса. Қан орнына неше қоям? 10-ды қоям. Так, 2 мен 2 қысқарады, мына жақтан 1 қалады. Бөлінген 10. Так, не істейміз енді? Квадраттаймыз екі жақты. Тең, мынау π-дің квадраты 10 деп беріп қойыпты. 10 көбейілген m бөлінген 10 болады. Мынаны мен қысқарады, сонда масса тең 1 килограмм. 1 килограмм болады жауабы. Так, электр қозғаушы күші. 16 вольт кедергісі, ішкі кедергісі R тең 3-те 2. Үлкен R 4-те 8 болған. Қуат сұрап жатыр екен. N тең I U болады, болмаса N тең I квадрат R болады. Бізге қарсы мына формула керек. Енді бізге нені табу керек? I табу керек бірінші. I табатын болсам, толық тізбек үшін ұмызамын. R плюс R болады. Тең 16 3'te 2'ye қосамыз 4'te 8'de. 4'te 8'ye 3'te 2'ye қосатын болсақ 7 8 болады, 2 амбер болады екен мынау. Вот n тең 2-нің квадраты көбейілген r-дің орнына 4'te 8 қоямыз. 4'te 8'ге бөлсем осы 19'да 2 болып өлкі осы. Дұрыс, шығады 19'да 2 ватт. Кеттік ары қарай, келесі бұл есепті шығарғанбыз. Біз мынандай формула бар. Li квадрат бөлінген 2. Мынау мынандай формуласы бар. I бөлінген 2. F-тің орнына 1-ді қоямыз. I-дің орнына 10 бөлінген 2. 5 болады. 5 джоуль. Е жауабында 5 джоуль деген болу керек. Сонда бесер. Т.
Tabi odan keyin bunu tarih eken вообще bu kelmeydi. Süratte gösterilgen arbadagı jük kesir ededin ağırlık küşü. Ağırlık küşü всегда ol masa denen masa centerinden bastap tık tömen gana serde. Значит F2 болот. F2 сыжал дурс. А мына багына кесеп экен го 15 миллижоул. Так. Жылжымайтын блок аркылуу тастылган арканын бир ушуна жүгүлүнгөн, ал экинчи ушуна салмагы жүк салмагына тең адам аркан менен бир калыпты өрмелесе дейди. Якта M турду, мына жакта масса тур. Ал мына жакта ошон адам кетип баратыр. Адам ыстап ал чыгып барады да жогоруга бир калыпты. Өтөң bir kalıp olsa jıl denen salmağı özgermeydi o zaman işte iki jaqtağı salmak bir-birine teng bolup tur da jük kozgalmaydı eğer üdömen köterilen bolsa jügiñiz bulağa qara jogarga köterilendi ötken adamdın salmağı sal artkan kezde basıp ketiredi da a bul jerde bir kalıp tur deyip baradır tak